Әдебиет ұлттың жаны. Жүсіпбек Аймауытов, Қараторғай. Көктем күнінің жылы жарық сәулесі жерге түсіп, қар еріп жатыр. Күнгей жақ ала тегенек бола бастады. Қарға ұзақ қарқылдап жүр, қамбар отағасы бірден істеп жатыр. Қасында қаумалап балалар жүр. Ата, не істеп жатырсыз? Қонағыма үй істеп жатырмын. Қонағыңыз қандай? Қонағым қол басындай, мінезі қорғасындай деп қарт жымияды. Қарттың сөзіне түсіне алмай, балалар тұрып-тұрып тарасты. Қар кетті, көк шықты, күн майдай. Мінекей уыстаған тас, тай шоғырмақталып бір топ қара торғай ұшып келе жатыр. Ауылдың үстіне келіп жарық берді, бұрлат. Олай бұлай айналды да су өте түсті. Биік сырға ауылдың басында қамбар атаның істеген кішкене үйшігі қалқиып тұр еді. Қара торғайлар ұшып ауылға келді. Біреу барып үйшіктің аузына қонды. Жан-жағына жалтақтап қарады да үйшіктің дөңгелек тесігінен ішіне кіріп кетті. Өзге торғайлар да ағаш-ағаштың басынан орын алып ұшып қонып жүр. Бауда көк шөптің арасында жыбырлап қоңыздар жүрет, қара торғайлар ағаштан түсе-түсе қалып, қоңыздарды теріп, жей бастады. Қаужанып алып, шалшықтан су ішіп, дем алуға ағаш басына барып қонысты. Тынығып алғансын, ән салысты. Манағы үйшікке кірген торғай сонда мекендеп алды. Күзге шейін кетпеді. Қамбаратай шөп шапса, қара торғайы шегіртке қыратты. Құрт, қоңыз, шегіртке, инелік, маса, шыбын, бәрде егіннің жауы ғой. Сол жаулардың бәрін қара торғай құртады. Қара торғайдың пайдасы санап бітіргісіз. Қамбаратайдың «Қонағым қол басындай, мінезі қорғасындай» дегені сол қара торғай екен. Рух кейзет. Ұлттық құндылықтар тоғысқан арна.